Құрметті қалайық, біз қазір Семейден, Семей қаласынан 80 шақырым төменде Ерістің жегінде тұрмыз. Мына көрсетіп жатқан мазарды халық осы жақтағы Шошақ бейіт деп атап кеткен. Себебі сондай күмбез қып шошайтып салынған. Бұл зиратқа 120 жыл толып тұр. Яғни 19 ғасырдың соңында көтерілген зират. Содан бері осы маңайдың бір белгілі нүктесі болып Шошақ зираты аталып кетті. Шындығында бұны Шүршіт байдың зираты ішінде соған. Соған әкесіне арнап Шоң деген адам салдырған жігіт. Сондықтан кейде адамдар Шоң зираты деп атайды бұл зиратты. Енді бұл зираттың қалай салынғанын айтудан бұрын мен кішкене тарихты қозғай кетейін. Қазақ Абылайдың заман деген уақыт бар. Ол 18-ші ғасырдың екінші жартысын 40-50 жылды Абылайдың заманы, керемет заман деп қазақтар аузына тастамайды. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман деп дәл соны айтқан. Абай атамыз айтады, дәл сол Абылайдың заманында қазақтың өсіп өнгені бір шалқы өмір сүрген сол уақыт дейді. Абай айтады. Міне сол Абылай заманында осында алғаш Өтеген батырдың басшылығы мен ел қонады Ертісін жеріне. Оған дейін ойраттар болған. Ойраттар ары қарай Алтайға қарай қысып, осы арада міне қазір мынарды қарасаңыз да ойға қарай төмен үлкен бәйек бар. Бұл Ертістің бұрылған жері. Мүйіс былайша айтқанда. Осы мүйісті 6-7 ауыл отырған шағын. Себебі бұлардың оты сондай мол, ешқашан да мал таусалмайды. Бір жағынан жеп жатса, екі жағынан шығып жатады. Себебі сулы нулы жер мұнара, кәрімет. Тек жылқы ғана қырға шығады, қалған малдар осы арада жайылған. Сөйтіп Совет үкіметі орнағанша осы арада 5-6 ауылдар тұрды. Кейіннен олар бірігіп қалқоз бұрылды. Бұл жердің тарихы сол. Енді мына Шошақ бейіті қалай салынған десеңіз, мына уақ уақтың ішінде Байуақ деген ата осы арада болған. Соның Шүршіт деген адамға көп жылқы бітеді. Жылқы бітеді бай, бірақ ол кісі майдығымен бірге осы мейірімді халыққа қамқор болған, ел ағасы болған кісі екен. Содан кейін сол кісі үлкен жасқа келіп қайтыс болғанда бүкіл халқы жұрты жиналып осында зират соғамыз деп шешіп осы зиратқа кіріседі. Жаңа айттым, Шоң деген баласы, ол да атқа мінер адам болған, сол басқарады. Сонда бұл мазардың құламай тұрған себебі бұған әртүрлі бір шөптің қалдығын қосады, жылқының жалы мен құйрығын қырқып жылқының қылын көп қосады. Солай арнайы мына өзі байқасаңыз ма қабырған қалыңдығын өзі 1 метрге таяу. Сондай бір сәулетті үлкен әдемі боп зират тұрады. Сол кездегі 19 ғасыр соңында мұндай өзі сәнге айналған. Қазақтың қай жеріне барсаң да осындай Шошақ бейіттер бар. Сол кезде сол қазақтың бір тұрмысы жақсарғанның белгісі ме деуге бола ма, осындай зираттар ескерткіш болып бізге жетіп отыр. Сондықтан осы маңайда міне 50-60 шақырым дейік. Ерістің жегінің бәрінде де ауылдар бар, бірақ осындай Шошақ зират жалғыз тұр осы Шошақ зират. Бұл әлі де сол күйі тұра беруші еді. Ана жылдары 1960 жылдар дәл қасымыз әскери қалашық болған. Әскери ұшқыштар тұрды. Содардан солдаттар казармада. Сол солдаттардың бір тобы кеп жүк машинасымен кеп артында тақтай болған, сонымен ұрғылап қиратып кеткен бір жақ бұрышын. Әйтпегенде үстіндегінің Шошағы да құлақ болған. Құлап тұрған, төмендеп қалғаны бұл. Сол осыдан бірнеше 50-60 жыл бұрын сол солдаттар құлатып кеткен. Әйтпегенде әлі де сол күйі тұра беріседі. Енді айтайын дегенім, сол міне Шүршіт атамыздың аты қалды. Одан кейін оның ұлы Шоң жаңағы, ол бай құлақ болып 30 жылдары кәмпискаға жатады, айдалып Сібір жақта қайтыс болады. Красноярск жақта. Осы салдырған, басқарған кісі Шоң деген атамыз. Қазір ауылға барсақ сол Шоңның ұрпақтары бар. Гүлбаран тәтеге жолығамыз, тағы да сөйлесерміз деген ойдамын. Бұл араның тарихы көп көп кетеді. Жаңа айттым ғой, 300 жылға тақау тарихы бар бұл елдердің. Содан кейін ауылдың қазір тағы да барып көреміз, бір 4-5 шақырым жерде Жетоба деген бір емес жеті оба жатыр қатар қатар, қаздың балапаны сияқты. Ең үлкен, одан кішірек, одан кішірек, солай сондай немен салған бір үлкен жоспармен, үлкеннен төмен қарай кетеді. Оны құпия ешкім білмейді.
археолог мамандарга анашылар кеп көрсөтүп эдим, булар айтат, мына 9-11 асырдын курулушу дейди. Ягъни кыймак кыпчак заманында осы арада бир патша болмаса да, бир энди хандын бир урпактары турду мекен, бир үлкен бийлеуші турду ма, сондай болган. Бул жердин өтө күчтүүлүгү сондай, себеби балык деген кызыл балык асыресе. Балык деген көктөмдө көп, шортан балык, башка ак балыктарды айтпаганда, балыктын отаны осы ара. Алынго дейін мына орыс азаматтар кеп балық олайды ошо жактан. Бір екіншіден бәйек, ерсін жиегі өте үлкен бәйек. Соны біздің қазақ ауылдарын орыстар қанша қуса да кетпей тұрақтап қалады осы жерде. Себебі Петр патшаның әскер келгенде одан кейін заң шығарған ғой. Мына кез келген өзенің маңайы тек орыстарға тиесілі деген заң. Қазақтар тұрмау керек. Қазақтар тіпті ана өзенің суын да балық ішкізуге рұқсат болмаған. Сондай қиын жағдайда болса да Ертістің әр жағы енді былайша айтқанда оң жағалауы түгел орыстанып кетті ғой. Онда ешкім онда қазақ бірен саран қазақтар болғанын орыстар болды. Мына қыр жағында осы жақта көбіне қазақ ауылдары әйтеуір сол Ертістің жиегінде орнығып ие болып мына тоғайлы жерде солай тұрып қалды. Міне бұл тарихты біле жүру керек жастар. Бұл жерде кім жатқанын айтасыз ба? Бұларда Шүршіт деген айттым ғой. Шүршіт деген бай есімі деген ғой. Шүршіт Бәйімбетұлы. Оның ұлы Шоң Шүршітұлы осын салдырған, бірақ өзі құлақ ретінде Сібірге айдалып сол жақта қайтыс болған адам. Бірақ енді ұрпақтары бар дегенде ауылда кісілер бар, осы кісінің ұрпақтары. Біз Семейден 80 шақырым төменде тұрмыз деп. Бұл жерде тұрған елді мекен мынау Шаған деп аталады. Шаған деген Шойын жол станциясы, бұрын үлкен станция болған. Қасында ағаранда мына шеті көрініп тұр, әскери қалашық болған. Міне, қазір әскери қалашық құлап жойылды деуге болады. Сондықтан мына Шаған станциясы да қазір кісі азайып қалды. Бірақ қалаға қарайды, қала аумағына қарайды. Бұдардың мектебі бәрі қалалық деп саналады. Сондықтан біздің мұра тұрған жерімізде Семей қаласының бір шеті деуге болады. Оны айта кету керек. Соның аумағына жатады. Мына Шаған мұнарада 4 километрдей ғана Шаған тұр. Осы арадан. Әскери қалашық 5 шақырымдай осы арада орын тұр әскери қалашық. Бұрынғы үлкен не болған полигонды обслуживающий дөкей полктар тұрған қызу өмір қайнап жатқан жер ғой бұлар. Әскерилер. Ха. Осы жаққа дейін де келген, сонда. Әскерилер көп болды. Мынау Куршат мұнарада алыс емес қой. Осы арада ағыл тегіл әскерилердің машинасы болсын, танкісі болсын, самолеті болсын, бәрі орысты өріп жүретін кезінде. Қадырлы көрермен қауым, біз Гүлбәрен Қабықай қызы апамыздың шаңырағына келіп отырмыз. Бұл кісінің жасы 84-те биыл. Асылдың сынығы көненің көзі дейміз. Осы ауылды туып өскен ата-бабалары осы жергілікті жердің адамдары болған. Жаңа жолда келе жатып Шүршіт атамыздың, Шоң атамыз салдырған зиратына соқтық. Шошақ бейіт дейді қалды оны. Соны түсірдік. Сіз сол Шүршіт атамыздың ұрпағысыз осындағы. Шөбересіміз біз. Шөбере болып келесіздер. Бәрі Шоңынан туған ғой, менің әкем Ақышты бір. Сол Шоңынан тарайды. Сол ескі тарихтан бір екі ауыз айтсаңыз тәте. Бүгін қарттар күні дейді. Ауыл болсын, қала болсын тойлап жатыр, сыйлап жатыр. Әсіресе ақ жаулықты аналар сіз сияқты. Қарттар күнімен құттықтаймыз бірінші. Рахмет. Амандық тілейміз. Мына бала шағаңыздың арасында шөберенің немеренің қызығына тоймай жүре беріңіз. Сол енді әңгімеміз мына халыққа да қызық болсын дегенде бір екі ауыз ескі тарихтан бастап, одан кейін совет үкіметі кезінде сіздің мына Бөден ауылының тарихы көп. Соны 1960 жылдары әлгі ауыл жаңарып неше түрлі құрылыстар салынып, сіздер қызметке кіріскен кездеріңіз ғой. Иә, сол кезде. Содан кейін енді қазіргі заман оны соңында тағы да айтышыдармыз. Бір екі ауыз әңгімеңізді тыңдайық. Енді мен айтсам, осы жерде туып өстім. 57 жыл тұрмысқа шықтық. Содан бері қарайғы өміріміз, осы бала кезіміздің өміріміздің бәрі осы жерде. Жиегінде осы жерде туып өскенбіз осы жерде. Шешеміз жетім болды, жесір болды, жаңғыз іштемесі жоқ.
Он дүйсебай атам о кезде атам өзүнүн жалгыз согусканы биздин туусубуз болсо, колу менен шашып, не шашат алгы? Тар шашат, бийдей шашат жерге. Сонда бәрimiz баламыз кичкентай. Сол кезде бизди баурына тартып согусу атам сол сүйтүп бизди өзүргөн жаксы. Балык ұстап, кус атып Энди алгы даладан бир күнү бир элик атып акепти о кезде. Сол этикти, эликти баарыбыз аул болуп, сол жерде мына белдеу деген жерде турдук. Шешемиз сонда болду, жумуш істейди, кара жер жыртады. Сонун баарын кара жерде жыртып, сол жерде өмүр сүргөн. Содан онун келгенден кийин аулга келебиз. Аулга келгенде сонда атам алгы сол эликти союп, баарын таратып, түгөл жегизип, сонун сүйткөн адам болгон. Сондай өмүр сүргөн. Сол атам өмүрүнчө сол балык ұстап, кус атып Сондай менен асырап өздөрүмдү да асырадым мен кий. Кудайга шүгүр. Иә, дисеп атам, рахмат ризамыз. Иә. Сол атамдын ие өзүң айттың ғой, жарты барсак жарып жеп, бир барсак бөлүп берет деген атам деп. Сол атам менин атам сол мен. Әкемнин агасы. Дисебайдын Шәріп деген Дисебай деген атасы несі болған. Шәріп өзі мен жасты әкемнин. Енді ол кісі тұрдармияға барып алып кетті әкемді де, соларға ағамды да. Шәріп ағамды. Сонда дейді бірінші кіргенде бізге усап жеріп тасырқынғаннан екі қазанға дейді біз білмейміз сразу келіп лап еткенде бір топ кісілер ішті дейді ол кісінің аузынан естігенім менің шәріп ағаның аузынан содан кейін әлгіден ішіп қойды сразу сол арада бәрі қалпақтай ішіп құлады дейді неге өлтірген оны енді кім білсін неменен өлтірген қызғанышпен өлтірді ма екенін білмейміз жұмыстан келген бетіміз дейді сібір жері ғой алдың алға кіргендегідер ішіп алды сонда қабығай бірге болған дейді менің әкем бірге болыпты Сонда мен ол кісіні дейді, ақырет жоқ, дәреме жоқ, өзімнің үстімдегі плашыма орап көмдім деді маған айтты. Сол кісінің айтқанын ұмытпаймын мен мінекей. Бұл оны тайгада ғой деп. Тайгада, Нижний Тагилде, сол жақта. Онда ана қарағай кесеміз дейді. Қарағай кесеміз, қарағай дайындаймыз дейді. Сол кезде сондай болдық балам деп айтады ғой. Содан келгендегі әңгімесі маған айтқан. Енді сол баланың кішісі болдым. Ол кісілерге еркеледім сондай атам мен аға не атам мен ағайға. Содан мектепте осы бөдініде оқыдым. Осы бөдініде оқыдым. 7-ші класс бұл жерде оқыдық, одан кейін жаңа үштен оқыдық. Одан кейін Знаменкеден 9 оқыдық. Оның кейін ол кезде шешеміз жесір жетім болды, түгі жоқ. Оған енді ақша төлейін десе де ол кезде ақшалы ол интернат. Интернат. Содан 9-дан кейін бара алмай қалдым мен. Сонымен бара алмай қалдым. Ол заманда әжептәуір оқу ғой енді. Әжептәуір оқу иә. Бірінші класс оқып ол кезде мұғалім болып атты қалқам жездем дайыр жездем солай оқып жетінші класс оқып мұғалім болған онда әйел адамдардың көбі үй шаруашылығымен жүрді иә үй шаруашылығымен сонымен жүрдік балалы болды иә 1957 жылы тұрмысқа шықтым молдабаев төлеу деген кісіге содан мына балаларды 10 шақты бала көрдім ол 3 бала жерде мына менікі емес құдайдікі жетеуі жүр құдайға шүкір деп соларды оқытып жеткіздік енді балаларды деп Енді соларға ауыл шаруашылығы менен өзім сол поштаға түстім еңбегі жақсы деп поштада 32 жыл істедім 1960 жылдан кейін хрущевтің заманынан кейін түзеле бастады ғой түзеле бастады иә одан бұрын жоқ радио келді одан бұрын түк жоқ түк жоқ түк жоқ адам жоқ түк жоқ сол кезде сіздер қызметке поштаға кірдіңіз ғой деймін иә нешінші жылы кірдім 57 жылы тұрмысқа шықтым сол 62 жылы мен поштаға кірдім поштаға кіріп содан үзбей 62 жылы поштаға кіріп содан мына пенсияға шейін бірақ шықтым содан бүкіл ауыл сыйлайтын қадірлі пошташы болдыңыз қысы жазы өлең шығарып сіләмбек қабиллаған жауға қарға қарамай күнді уақытында әкеп отырасыз уақытында соның өлеңі де бар бізде кітабын берген байқұс ол кезде газет журнал көп жазылады ғой сөмкеңіз ауыр болатын кітап тура қазақ коммунисі жұлдыз неше түрлі онда карамат оқитын карамат оқитын бір күн жоқ болса қатты звондап атады маған оған пошта келмей қалады әйтпесе бір күн қалдырмаймын оны түк ұйықтай алмаймын оны таратпасам сондай өмір болды қазақтың мәдениеті көтерілген жылдар сол деп саналады керемет жақсы оқитын сұрап енді мына қуат деген балаңыз фермер дегендей иә фермер ол фермер енді мына ол біз оны неше мына Қадыр Қали айтып алып кетерді қайтыс боларда мынадан бір ашып алыңызшы осы жақтан осыны ашып алсаңыз балаларыңызға тамақ болады сіздің балалар бірдеме болсын деп әлгі байқұстың айтқанынан келе саламен біз сол ағаң бар онда фермені аштық алғашқы ретте сізде қазір осы немере шөбереңіздің қасында қалқайып отырғаныңыз ол тәрбие көзі біз қазір қазақтар көп жағдайды ұмытқан салтымызды азайтып орысша сөйлеп кеткен жайымыз бар иә сондықтан біз қарттарды қазір
asa kadırlı. Burunqo kazakın saltın kaytadan oranına getirmemiz gerek. Burun ışkın mülkönün aldın kesip etmeydin. Bala gezinizdir muğalimder kanday boldı. Oy, bilmaydı sizce. Muğalimderde. Kazır kevde men soğat balı. Kazır onda silastık jok. Silastık jok. Sonunda mına karttar künün toylau, karttar künün osulay halkı jetkizu öte mağızda. Sonunda siz biraz мына қазақтың қандай 20 жыл қиын болған содан белгілі. Қиын болды, қиын болды. Ашаршылықта бәрі болды. Соғыстан кейінгі жылдарды көздеріңіз көрді. Киім жоқ, аяқ киім жоқ болды ғой. Жоқ, жоқ, жоқ. Аяқ киім жоқ. Сонда біздің оқудан шыққаннан кейін сонда 7-8-дегі баламыз бізді қауын жинауға апарады. 13 жасымызда біз не салдық? Шөмірей салдық былай. Сонда біз енді алып барады бізді, салдыйды, саламыз, сонда шөмірей екі жақтан екі қыз ұстап тұрамыз да. Аша менен ана шөпті саламыз. Сонда өмір болды. Жерден масақ тердік жоқ болды іштеңе. Енді әкеден жоқ болды. Ағамызды осында не болып тұрғанда ботаяғымыз алып кетті әскерге. Осы кезде осы жерде бастық болып тұрған ғой ол кісі. Соны алып кетті. Сонда 40 жыл туып қалған қыз Семейде, Рымкеш. Білесің ғой Рымкеш. Соны 40 жылы туғаннан кейін Лесалымен соғыс қалып кетті. Сонда соғыстан жанында сауқым деген өндірістің бір кісі болыпты, сол айтады маған, мына Базарбай атаның жақындары. Сол кісі мен дастарқанда отырып, сонда айтады, ботай көтерме басыңды, көтерме деп, мен көптер жатқанда көтеріп кеткенде, қырқып тұрған оқ қырқып кетті, қырқып кетеді дейді. Соны айтып, соның бәрін естиім деп ана кісілерден. Сосын атамның әңгімесі, атамның бетін өзім жаптым, дейсіп атамның бетін. Өзімнің атамның. Сонда ол кісі айтады, мына шоғының кіндігінен біз 20 бала болдық дейді. Өй ата, 20 баланы қалай табады дедім, мен айттым. Сосын ой балам, ол 20 бала болғанда олар бәйбіше тоқылады балам, содан шығады ол. Сонда олар, мені 20 бала содан шығады деп маған ақылын айтып атыр. Сол кісіге барып, мен әңгімесін тыңдайым. Мені сен енді біз кетеміз ертең, бізде артымызда қалған ешкім қалған жоқ дейді. Сонда қалғандар, мені Қабдықан Ақметжан, сол ағаларын жағалады деді маған. Міне, бір аяғым көрді, 7-8-4 көге отырым. Сонда маған айтқаны, осы ағаларыңыз жағала, осыларды жағаласаң сен кем болмайсың деп маған сөйтеді. Ақметжан, Қабдықан, солар Мұқай, солар сендердің туысқандарың деді. Соның құлағымда бар атамның айтқаны. Міне. Сонда 20 бала сол мына өзіңнің әкең дейді, әкеңнің әкелері тараған. Соны солардың бәріне дейді. Сосын мына бейіті атамның бейітін былтыр біреу көріп, ойбай анаған жылқы кіріп кетті деп маған сөйтеді. Сосын мен айттым, әй, оны кім екен жақынымнан деді. Мен біз жақынымыз деді. Соны Қуатқа айтқанмын, Құдай-ау, мына сым темір бар ғой, сым. Айналада соны қоршап тасташ әкем, балалармен барып деген. Соны қоршаймын деп әлі жүрмін екен, қоршаймын да. Бір реті келгенде оны жасаған дұрыс. Тарихи дүние ол. Иә. Соны ана тәтем өлгін шығармандап кетті. Менен 28, менен жасы үлкен бигамал тәте болды ғой өзіңнің мамаң мен жасы. Сол кісі айтады, шіркін ана атамның бейітіне барып бір малды сойып сол жерге қатын берейікші, сол жерге құс құмыр жесін, ал қалған қалдығын деп сөйтіп жүргенді армандап кеткенде қайтыс болып кетті өзі. Мына ұлдары қазір алтауды бәрі жетіп отыр, мына неде көрші, неде Астанада. Әттеген ай, сол ашаршылық болмаса, соғыс болмаса қазір үлкен халық болып отырар еді. Мына жаңағы шоң атамыздан 40 бала деді ғой, 20 бала, 20 баладан бір санаулы ғана кісі қалды. Иә, санаулы ғана кісі. Былтыр ең кенже немересі былтыр қайтыс болды. Сақыш былтыр. Қынадай қырылды деген сол. Сол кісі 98-ге келіп қайтыс болды. Әлгі атамның қалған немересі 98-ге келіп. Соң ұрпақ. Соған барып, соған қатын беріп сөйтіп қайттым мен, мөсікті. Мөсікті тұрды. Одан кейін мына соғыс кезінде қайтыс болғанда да бізді совет үкіметі жасырып азайтып көрсеткен екен. Иә, иә. Осынан бір 40-50 ғана кетіп қайтпаған деген. Шындығында зерттегенде осы кішкентай ауылдан 200-ге тарта азамат келмеген. Жаңа сіздің әкеңіз бар, Ботай ағамыз бар. Ботай Дошан оның інісі туған. Әр семейден 4 азамат кетті. Соны Жұмағазы Оразов деген осы ауылдың полковник. Кітабын шығарды арнайы. Сол дәлел деп шықты. Осы ауылдың маңынан 200-дей адам қайтпаған. Сондықтан мың өліп, мың тірілді қазақ деген осыған келіп тұрмыз міне. Енді қарға тамырлы қазақ дейді, тағы да өсейік, тағы да өнейік. Тәте, сіз сияқты апаларымыз отырсыздар, сол ескінің көзі болып отырсыздар. Осы ауылға жақсылық тілеп келдік. Ауылымыз өркендесін. Рахмет. Қазақтың жүрегі де тәрбиесі дауылда. Сіздердің мынандай сап ауада жұтып, туған жерін суын ішкеннен артық ештеңе жоқ. Қалаға асықпаңыздар, ауыл жерде тұра беріңіздер әзірге. Жоқ, мен барайын деп отырғам жоқ. Мен әлгі менен кеткен кісілер айтады ғой, неге сен келмейсің, шаман келеді ғой келуге дейді. Мен айтамын, мен бармаймын.
Сендер зиратқа Құран оқисыңдар, онда кім оқиды? Кімге барасың сен? Шайды кімне қайдан ішесің деймін. Сонан қояды ана майралдар айтсам. Маған айтады, неге келмейсің деп. Өзің мамаң айтқан. Күлбаран сен сөйле, мен өзім мен сен сөйледім маған сөйлеген. Бірінші сен сөйледігін. Маған сөз берді, бірінші сөйледім сонда мамаңа. Ерең біз сыйластық қой бірге туған боп, ерең сыйластық жақсы болды. Енді айта кететін бір жағдай осы біздің ауыл дәл полигонның дәл шетінде тұрған. Мына дегелең 100 километрге де толмайды. Құршатып нарада 40 шақырым тұр. Сондықтан біздің мына ауылдың зират үлкен болатын бір себебі сонда жатыр. Көп азаматтар 50-ден өзіңіздің жолдасың жаңа Төлеу ағамызда 50 мен 60-тың арасында 70-ке жетпей бәрі қайтыс болды. Ол полигонның әсері деп тура айтамыз. Жүректен кетті. Сол полигонның зардабен дазайып ауылымыз жаңарып жарқын болашағымыз болады дегенге сенгіміз келеді. Иә, иә, Құдайға шүкір. Тәуба Құдай деп отырмыз. Осы зиратты күзетіп отырған үлкен еңбегіңіз ауылдық шырақшы болып отырсыз. Сіздер аман болыңыздар. Иә, аман болайық. Жақсы. Енді осы мен осы бүгінгі әңгімемізді аяқтайық. Аяқтасақ та болады сияқты. Жарайды, иә. Сон енді мына бір бәрінен қинап отырған мына ағыңды схемасын бәрін сызып кеткенді ғой мен не жазамын? Ауылға мешіт орнатамын деп. Сол жылы өзі қайтыс болып кетті мінекей. Төле аға сөйтіп сөйтіп осы армандап кетті сол. Бір ауылға бірі орнатып кетсем деп сөйтіп ойлады. Сызып кеткен сол сызығында білмеймін балалар қайда тастағандар. Бәрі өзі қолымен етіп сөйтіп. Вот міне соны енді ол соны міне соны жалғастыру керек. Енді соны міне жалғастыр деп қуатқа да міне қуатқа соны тілейміз. Мен соны тілеймін. Енді соны тым болмаса қабырғасын тұрғызып қойса тым болмаса. Мына Балташ деген азамат жаңа қаладан келдім дейді. Мен соны айтамын. Бұл қолынан келеді әкесі де ұста болған әкесі де білесіздер. Ол кісінің қолы себер болды ғой. Осы балта сияқты жігіттер көтереді деп сенеміз енді. Соны айтамын. Аман есен бітіріп осыны Құдайға тұрғызып қойса бөденеге бөденең бір атағын шығарсаңдар құлындарым сендер ғой сенді өсетін өсіретін сендерсіңдер жастар. Біз енді істедік істедік қазір енді уже бітіп отырмыз қазір біз уже нан. Енді ауыл құрып барады бітіп барады деген сөзді сонда азаяды. Бұл ауыл құрмасын болады. Енді мына мешітті Тоғанбек апарманда салдық ауылдың келешегі жоқ бітті бөлек. Сол кезде сол енді ой болды. Ал соны сал деп ауылға тыңдамады апарманда ешкім бармайды анда. Адам да бармайды кім барады оған? Есі жерге. Енді ел аман болса, халық аман болса, тіршілік болар. Жарайды құлым, жарайды. Келгендеріңе рахмет, аман болыңдар жарығым, аман болыңдар. Мына Омарбек пен Құмарбек ол кезде біздің әлгі ауылда болғанда мына Қаратоғай мен бөліп қосып тастады ғой осы жерді. Сонда келіп біздің үйдің жанында Майраның әкесінің үйіне кірді. Біз бел қанатаны сондайлар кіргізіп алады біз. Отырып алады онда. Он үй бір жерде болады. Сонда биде төбелес жоқ, ұрыс жоқ, қандай жақсы болушы еді. Сыйысады. Қазір екі ағайынды кісінің өзі жөнді сыйыспай қалады қуаты мол. Балалардың өзі төбелесіп қалады. Сіз Сарт-Электрде тұрдыңыз бір екі жыл. Иә, иә, тұрдық қой енді балалармен бірге, тәтемдермен бірге. Иә, иә. Жақсы енді ол бөлек әңгіме болып кетеді. Иә, иә, жарайды әкім, жарайды. Жақсы. Біз қазір Нұрғазы Мамыржанұлы деген ақсақалдың үйіне келіп тұрмыз. Нұрғазы ағамыздың жасы 85-те. 87. Ой-ой, қате, 87-ге қалып қалған. Осы ауылдың үлкен қариясы дейміз. Қарты бар, ауылдың қазасы бар деген. Сіздер Нұрғазы аға, бүгін қарттар күні. Ауылда болсын, қалада болсын, бәрі құттықтап жатыр, сыйлап жатыр үлкендерді. Сіз енді осы арада туып өстіңіз, 87-ге келдім деп тұрдыңыз. Жас кезіңізде техникада да жүрдіңіз, қой да бақтыңыз, мал да бақ, солай ғой? Солай, бәрі. Сонда Озат, менің есімде қалған Озат, шопан болдыңыз. 100 қойдан қанша саулық алдыңыздар сол кезде? 110-нан алдық, 120-дан алдық. Сөйтіп, аудан бойынша алға шығып, оза шауып жүрдіңіздер. Сол еңбектің жеңісінен жеңгеген біз екеміз қазір көріп отырсыздар. Ауылдың қариясы болып бір екі ауыз қалай болды мына сол совет үкіметінің кезін жақшыдағы да бар ғой енді мына қыстақта қалай өмірлеріңіз өтті дегендей қойды баққанда үкімет қандай бір жақсылықтар жасады деген бір естеліктер айтсаңыз бір екі ауыз айналайын балаларым рахмет келгендеріңе құрмет деп отырсыңдар
Енді чижи келіп тұрасыздар. Енді мен осы ауылдың үлкенімін 34-ші жылғы февральдың 20-сында туғанмын. Енді бала жасымнан осы бөдінеде туып өстім. Енді істемеген жұмысым жоқ. İstemeyen cümüsüm yok. 54. yılı Leningrad'da Moskova'nın arzağında koy. 54. yılı askerge barıp, sonradan 3 yıldan artık askerde sözcü ettim. Yani odan beri mine, osu bödünü de tuğu besip, osun da yenge getip gelecektirim. Allah'a şükür, beri de ağıldın kere jası, ülkün kişi, Инде азаматтар бәрі құрметтейді. Алматыға бір неше рет сүлетке барып қайттым. Енді еңбегім жемісті, әрдайым жақсы еңбек еттім. Трактор істеп болдым, қойшыда болдым, шопанда болдым. Енді істемеген жұмысым жоқ. Сол осы жұмыстың арқасы шығар. Күн бүгінге дейін Еңбек етіп жүрім, үйде отырмайым, ауырсам да сондай. Жұмыс істеп, еңбек етіп жүрім енді қазір. Жас болса келді енді, рахмет келгендеріңе, құрмет деп отырсыңдар. Бәрекелді, сіздей адамдардың арқасы, өсіп жетілген көркейді ел. Ал енді айтайын дегенім, осы жақ полигонға жақын жер ғой. Сол полигонға, ядролық полигонға. Соның зардабы болды ғой енді. Сіз сияқты бір жарым ғана адам қалды қазір. Жолдас шораларыңыз, туған туысқандардың көбі ерте кетті деуге болады өмірден. Солай ғой. Сонда полигонды көрдіңіз ғой, аспанға ұшқан бәрі жарқылдағанды. Көрдік. Енді полигон туралы айта келсек, енді қызықтап, полигон жарылғанда қарап тұратымыз. 60 жылдары. 60 жылдары. 53-ден бастап 60 жылдары. Енді сол полигоны кесе ғой, қазір ауырмайтын жеріміз жоқ. Қазір мені бастан ауырам, операция жасады мені шекеме. Енді полигоның қырсығы бәрімізге тиді ғой, жалғыз маған емес. Енді халық аман болсын, полигоны қайтайын алып келмесін, отанымыз аман, халқымыз тиіш болсын деп. Тілеймін, басқаны айтайын. Енді қалғаман болсын, рахмет келгендеріңе. Ондай полигон, ашаршылық деген зобылаң енді аулақ жүрсін қазақтан. Қазақтың даласы аман болсын. Сіз сияқты қарттар, ама жүріңіздер. Бата тілегіміз аман болсын, қарттар күні, келесі қарттар күніден аман есен жүрейік. Рахмет айналайын балаларым. Енді қарт дейтін жалғыз мен ғана қалдым осы ауылда, бөдіне аумағында. Енді Мұқтарбек деген құдасым бар, менен алтаға үлкен. Ол енді осы полигоны кестел ғой қазір міне. Далаға шыға алмайды, екі көз бірдей көрмейді. Үйде өте балаларының күтімімен ғана үйде жатқан. Рахмет аға сұхбатыңызға, аман болыңыздар. Рахмет. Елжүр, аман болсын. Құрметті қалайық, біз міне Жетоба деген жерде тұрмыз. Бұл Семейден 80 шақырым төмен Шаған станциясының 10 шақырымдай жердеміз. Бұлара бір ғажайып Жетоба, қазың балапанындай бірінен кейін бірі салынған арадары бір 60-70 метрден ертістен тіке қырға қарай көтерілген. Сонда мұндай құрылысты қалай салды бұл таң ғажайып нәрсе? Қазір техниканың өзінде мұшат құмды, жазғы далада жинау өте қиын. Бұның жұмбағы өте көп, соны анашылы археолог тарихшыларды Амантай Есенді тағы басқаларды ертіп әкеп көрсетіп едім. Ол мамандар айтты, бұл 9-шы ғасырдың, 10-шы ғасырдың обасы деді. Қорым, бұның астында патша жатырма, басқа үлкен сол кездегі хан болған адамдар жату керек. Бұл жақты жергілік тұрғындар, бұл құпиясы көп, бұның астында алтын болу мүмкін, көмес заттар болу мүмкін деп ертеден айтып келеді. Енді ондай бір заман келіп, археологтар осында Жетобаны ашса деген арманымыз бар.
Мына жети обаның құпиясы деген керемет. Бұларда қимақ деген мемлекеттің болғаны бірден бір дәлелі. Мына әрбір обаны үй үшін енді бір 500, бәлкім 1000 адам керек жиналып. Ал енді біреміз жети обаны қатар салу деген өте үлкен құрылыс. Топырақты қайдан алды? Мына тасты қайдан алды? Арасында тас бар, ақ тастар. Біз тұрған үлкен обаның, ең үлкен обаның мына ортасы ойылып кеткен. Себебі астындағы ағаштан салған құрылыс шіріген сияқты ортасына түсіп кеткен шұңқыр болып тұр. Міне сонда қараңыз, мынаның обаның биіктігі бір 25-30 метр. А диаметрі шамамен 50-60 метрге жетеді. Сонда қанша мынада топырақ бар, қараңыздар. Міне осыны арнай осы топырақ жетоба деген қасиетті жерге келіп тұрмыз. Жап-жазық далада тұрған жетоба алыстан көрінеді. Міне қазақтың жазық даласының көптеген құпиялары бар десек, сол құпияның сақталатын жері көбінекі осы обалар, қорымдар. Мұның астында қазақтың ерте замандағы тұрмысын, дінін, нанымын бәрін білуге болады. Құдай сондай күнге жеткізсін, тарихымызды біле берейік, әр өлкенің шежіресін біле түсейік.